студенттер, бүгінгі біздің кездесу мақсатымыз фармацевт мамандығы туралы болады. Фармацевт дегеніміз кім? Фармацевттер біздің дәрілік сарапшылар. Пациенттерге ғана емес, денсаулық сақтау саласының басқа да мамандарына арналған білім мен кеңес берудің сенімді көзі болып табылады. Дәріханаға келген әрбір науқасқа фармацевт дәрілік затты қажетті дозада пайдалануын, үйде сақтау шарттары туралы толық ақпаратпен қамтамасыз етеді. Бұдан басқа фармацевт өз денсаулығын қорғауға және түрлі аурулардың алдын алу үшін өз білімін пайдаланады. Кездесуге келгендеріңізге үлкен рахмет айтам. Сенематса, біз Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжінің студенттеріміз. Бүгін біз колледжіміздің фармация мамандығын бітірушілермен кездесіп, сұхбат алудамыз. Ең алдымен өзіңізді қысқаша түрде таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіз бе, есімім Жоламанова Мақпал. Қазіргі таңда Жусан Плюс дәріханасында жұмыс атқарамын. Бірінші сұрақ, колледжі қай жылы аяқтадыңыз? Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжін 2017 жылы аяқтадым. Сізге өз мамандығыңыз ұнай ма? Бұл мамандықты таңдағаныңызға өкінбейсіз бе? Ұнайды, әрине өкінбеймін. Колледжде алған білімдерім қазіргі таңда 300-де пайдаға асуда. Келесі сұрақ, мектеп бітірушілеріне фармация мамандығына тапсыруға ұсыныс жасар ма едіңіз? Мектеп бітіруші түлектерге ұсынысым, фармация мамандығы қазіргі таңда сұранысқа өте ие және қызықты мамандық болып табылады. Егер де болашақта осы мамандықты бітірсеңіздер, 100% жұмыспен қамтамасыз етілесіздер. Алтын уақытыңызды бізге бөлгеніңізге үлкен рахмет. Сізге жұмыста тек табыс тілейміз. Рахмет. Здравствуйте, мы студенты Западно-Казахстанского высшего медицинского колледжа. Сегодня мы проводим встречу с выпускниками нашего колледжа, отделения фармации. Мы хотим взять у вас небольшое интервью. Для начала представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Жизера. Итак, Жизера, мы знаем, что вы выпускница нашего колледжа. Скажите, пожалуйста, в каком году вы его закончили? Закончила я в 2017 году. И как, нравится вам выбранная вами профессия? Да, конечно, мне нравится моя профессия. Я не жалею то, что я выбрала именно эту профессию. А знания, приобретенные в колледже, пригодились ли они вам как-то в дальнейшей профессиональной деятельности? Да, конечно, пригодились те знания, которые нам дали преподаватели. По сей день помогают мне на моем рабочем месте. А касаемо знаний, какими, по-вашему, качествами должен обладать каждый фармацевт? Ну, в первую очередь, фармацевт должен обладать ответственностью, внимательностью, потому что он выпускает препараты. Также должен обладать и пунктуальностью. Каждый фармацевт должен обладать высокими когнитивными навыками. Хорошо. А какие наставления, пожелания или, может быть, советы вы хотите дать нашим первокурсникам и студентам? Ну, в первую очередь, хотела сказать, чтобы наши первокурсники сдали все экзамены, получили дипломы. Также я советую, чтобы наши первокурсники, также и выпускники нашего колледжа набрались терпения на протяжении всех этих 3 лет и не боялись трудностей. Огромное спасибо вам за ваши ответы. Всего доброго. Вам спасибо тоже. До свидания.